Бүгінде шахардың тыныс тіршілігін көліксіз көзге елестету мүмкін емес. Қала тұрғындарының көбі қоғамдық көлікте пайдаланса, темір тұлпар тізгіншілері жолдарда желдей жүйткейді. Жолаушылар мен жүргізушілер арасындағы сыйластық қандай болу керек? Адам өмірі үшін арпалысқан арнайы көліктерге жол бермейтіндер бар ма? Арна тілшілері біліп қайтты. Көлік жүргізушілер арасындағы келіспеушіліктерге жиі куә боламыз. Шағын реніш үлкен жанжалға жеткізіп, бейтаныс жолаушылар бір-бірін ұрып-соғуға дейін барып жатады. Бірақ барлығы емес. Қала көшелерінің бірінде әлеуметтік тәжірибе жүргізуді жөн деп таптық. Қызметтік көлігіміз бұзылып қалғандай сыңай таныттық. Осылайша темір тұлпар тізгіншілер арасындағы сыйластыққа куә болдық. Өйткені жарты сағат ішінде 5 шақты көліктің жүргізушісі тоқтап, көмекке қолын созуға ниет білдірді. Водительский солидарность таким было, что вошает коины, шопер ларга брюмни кумир, бездер брюмни кумир, если он даже рахметает перус, вот и а у тебя хангас инген положенный зад. Папа, сиди у меня, ух, сука, клар, урна, когда сиди кумики килетни дербарма. Бар, а или нет? Мұндай жағдаймен көлік иелері күнде бетпе-бет келеді. Ал жедел жәрдем станциясының қызметкерлері үшін адам тағдыры таразыға тартылған сәтте жол үстінде кедергілердің болмауы маңызды. Бірақ көлік кептелісімен жүргізушілердің жол бермеуі кесірінен алғашқы көмек көрсетушілер біраз уақытқа дейін кешігіп жатады. Қала көшелерінде жеткіп жүретін бұл жедел жәрдем көлігі бұл жолы ешбір науқасқа асық бара жатқан жоқ. Тек жүргізушілердің қаншалықты сыйластық танытатын байқап көрмек. Арпалысқа асқан автокөліктерге жүргізушілер қаншалықты жол береді. Бірге байқап көрелік. Деседе жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі Бейбіт Батырғалиев арнай көлікке жол бермейтін желекпелердің әлде қайда азайғанын айтады. Оның үстіне көліктердің дабыл үні ұлғайтылғандықтан жүргізушілер тезірек жол беріп жатты. Жедел жәрдем көлігіне жол беру жүргіншілердің мәдениет сапасына саяды. Өткені кез келген жүргізуші дамылсыз дабылды естіген сәтте жылдамдықты азайтып жол беруге міндетті. Көшелерде асық бара жатқанда жол береді. Но бірақ бәрі береді деп айта алмаймын, арасында болады енді жол бермейтіндерде. Бұлай енді шүкір нарман. Ал жаяу жүргіншілердің жолда жүру мәдениеті көңіл қуантады. Көмекке асық жандардың қатары артып келеді. Мәселен, бүгін балдақпен жүрген егде жастағы қартты көрген жас жігіт бірден көмекке келіп жолдан өткізіп жіберді. Ал бұл егіз кім-кімнің де жүрегін елжіретері анық. Всегда нужно помогать пожилым людям. Үлкендерге көмек көрсету біздің парызымыз. Жасы егде тартқан қарттардың жалғыз жүруі қауіпті. Көмектесудің ешқандай қиындығы жоқ. Ең бастысы әр адамда адамгершілік пен сыйластық болса болғаны. Қайырымдылықтың шегі жоқ, сауап алудың сан жолы бар. Жақсылыққа жаны құштар қайырымды жандар барда әлемде нұрлана түсер хақ. Гүлсара Марат, Айбек Сағынғалиев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.